ақтөбелік кәсіпкер тауарлы бекіре балығын жасанды тоғанда көбейтіп отыр. Ол бағалы балық өсіруді 2006 жылы қолға алған. Оған дейін ұсақ балық түрлерімен айналысқан еді. Қыс мезгілінде табиғи шығын болғанымен балықтың басым бөлігін аман сақтап қалған. Қазір балықтарды жазға тоғанға көшіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Өңір үшін тың шаруашылықтарының барысын біздің тілшімізден көріп қайтты. Бірнеше жыл бойы тұқым бермейтін бекіре балығын өсіру оңай шаруа емес. Кейбірі тіпті 15-17 жылдан кейін олдырық шашады. Бабы келіспесе қырылып қалуы да мүмкін. Кәсіпкер Қали Исмайлов балық шаруашылығының қыр-сырын әбден зерттеген. Сырттан мамандар шақырып жұмысшыларын оқытқан. Қазір балықты жаздық тоғанға көшіру жұмыстары жүргізілуде. Қыстан шыққан аналық балықтың бәрі тексеруден өткізіледі. Әрбір балықты маргенит және тұз ерітіндісімен тазалайды. Кормление обязательно, кормление. Қыстан шыққан балықтар тез оңалып кету үшін көп жем беру керек. Тоғандарды уақытылы тексеріп тұру қажет. Бұл деген үлкен еңбек қой. Созая кетпеу үшін барымызды салып жатырмыз. Жұмысшылар да әбден үйреніп алды. 8 жылда тұқым беретін сүйрік балығы биыл уылдырық шашады. Жасанды тоғандар табиғи судай болмайды, сондықтан қолайлы жағдай жасау керек. Мамандар судың тереңдігі мен тазалығын бақылап отырады. Тоғандарда бекіре тұқымдас балықпен қатар тұқы балығы да бар. Бүгінде 2 миллионға жеткен бұл балық аса бапты қажет етпейді, әрі тез көбейеді. Балықты қаладағы мейрамханалар сатып алады. Арнайы жеммен қоректенетін балықтың еті де дәмді. Стандарты 250-300 грамм. Тұқы балығын көбейтеміз. Салмағы 250-300 грамм болғаннан кейін саудаға шығарамыз. 2 миллионға жуық тұқы балықтың 10-15% қыста қырылып қалды. Бірақ бұл табиғи шығын. Енді соның орнын толтырамыз. Шаруашылықта 30 адам еңбек етеді. Кәсіпкер мемлекет тарапынан көмек алған. Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасымен шаруашылыққа кіреберіс жол салынды. Тоғанға су айдайтын құбырлар жүргізіліп, 19 тоған суға толтырылған. Ақсәуле Байменшина, Болат Молдағалиев, Айбек Дәуітов, Ақтөбе облысынан.